Президент 2020-2022 жылдарға арналған республикалық бюджетті бекітті. Құжатқа сәйкес, бұл бюджеттің кірісі 11 триллион 9 миллиард тенгеден асады. Оның ішінде салықтық түсім 5 триллион 56 миллиард тенгені құрайды. Ал ұлттық қордан бөлінетін трансферт көлемі шамамен 5,14 триллион тенгеге жетеді. Қара алтынның болжамды бағасы барреліне 20 доллардан 40 долларға дейін көтерілді. Заңда бұдан бөлек Байқоңыр кешенін пайдаланған үшін Ресейден түсетін жалдау ақысы да жазылған. Одан республикалық бюджетке 47,13 миллиард тенге, ал әскери полигондар үшін 8,13 миллиард тенге түседі.